күттіріңіздер келесі ақпарат әрбір жанға пайдалы. Егер дені сау адамның кенеттен мұрны қанаса, немесе саусағын кесіп алса, қан кету процесі 3-4 минутта тоқтауы керек. Негізі. Ал уақыты одан асып кетсе, организмдегі қан ұйтатын элементтер, яғни тромбоциттер дұрыс жұмыс істемейді деген сөз. Яғни, қан дер кезінде тоқтамаса, теріңізде қызыл немесе күлгін дақтар пайда болса, қан пластинкаларының азайғанын білдіреді. Бұл ауру тромбоцитопения деп аталады. Бұл қатерлі індетке жыл сайын өкінішке орай елімізде 100 мыңға жуық адам шалдығып, асқынған жағдайда тіпті операция жасауға тура келеді екен. Иә, қан тоқтамау көбіне жүрек еле шығады, кейде туа пайда болады. Мұны медицинада гемофилия деп атайды. Ол тұқым қуалайтын дерт. Мұндай ауруға шалдыққандар кішкентай ғана жарақаттан көп қан жоғалды. Тіпті арты қайғылы жағдайға әкеп соғуы мүмкін. Ал қазір әріптесіміз Ботагөз қатерлі дерттің белгілері мен алдын алу жолдарын зерттеп келген екен. Келесі сюжетке назар аударайық. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Балтай Амантайұлы менде енді екі туған күн деп қалжыңдайды. Алтын қолды Марат Құспанов екінші өмір сыйлады деп риза. Тромбоциттарым түсіп қалды. Тромбоциттарым бірге дейін түсіп, содан кейін сосын міне Марат Амангазинович енді ең белгілі Қазақстанда сондай хирург болғаннан кейін өзінің несіне міндетіне алды, маған айтты. Сөз бере, 98%-ті көтеремді. Содан кейін операция жасап, екінші күні сен 10 аласың деді. Расында 3 сағат операция жасап, содан кейін екінші күні жүріп кетті. Ақырғы анализді алды, бәрі дұрысталды, өз нормасына кірді. Енді сол ертемін ауырып, қалғана трубкасын енді кішкене бір күн тұрасын деді. Соны алып сөйтті, сонымен алдар жаса ертең үйге кетемін. Тромбоцитопенияны емдеу барысында бұған дейін лапароскопияны ешкім қолға алмаған. Ал Нұрсұлтан қаласындағы нөмірі бірінші қалалық аурухананың дәрігері Марат Амангелдіұлы науқастарға осындай жеңіл жолмен операция жасайтын жалғыз хирург. Қан ұйымайтын адамдарды 3 жылдан бері осы әдіспен аяққа тұрғызып келеді. Операцияның бұл түрінде ешқандай да теріні кесу, артық қан жоғалту, операциядан кейін ұзақ емшара жүргізу деген болмайды. Тек ота жасалатын жерді 4 жерден тесіп, арнайы құрылғының көмегімен көк бауырды емдейміз. Жалпы жылына лапароскопиямен 60-70 операция жасалады. Бұл әлде қайда тиімді, әрі жеңіл. Емделуші қатты ауырсынбайды. 1-2 күнде аяққа тұрып үйіне қайтарылады. Бұл әдіспен қазір тек мен ғана операция жасаймын, және басқа да дәрігерлерге үйретіп жатырмын. Жақын арада барлығы меңгеріп іске кірісетін болады. Тромбоцитопения ересектерде де, кішкентай балаларда да, тіпті жүкті әйелдердің ағзасында да кездеседі. Бұл қандағы тромбоциттердің азаюы, ал ол лейкемия, жұлын аплазиясы, химиотерапиямен ем қабылдау, B12 витаминнің аздығынан, фолий қышқылының жетіспеуінен, вирустық инфекциялар мен созылмалы маскүнемдіктің салдарынан туындайды. Тромбоцитопенияның асқынуы ағзадағы қанның азаюына әкеліп соғады. Тіпті көк бауырды да алып тастауға тура келетін жағдайлар туындайды. Сол себепті оның алдын алыңыз. Ол үшін үй жағдайында қалақай, нарқайсар емдік шөптерін қайнатып ішіңіз. Емшара уақыты 1 ай. Сонымен қатар қызылша шырыны мен күнжіт майы да аурудың алдын алады. Құрамында темірі бар өнімдер, жеміс-жидектерді көбірек тұтыныңыз. Иә, қанның ұйымай қалуы, қан тоқтамау, тұқым қуалап, немесе жүре пайда болады деп жатырмыз. Бұл екі түрі кімдерде кездеседі, яғни гемофилия қан топтарына байланысты ма, жоқ па, мұны студия қонағынан білетін боламыз. Таныс болыңыздар, біздің қонағымыз гематолог Әлия Полатбекқызы. Қайырлы таң. Сәлеметсіздер ме? Қайырлы таң баршаңызға. Жалпы, енді өзіңізге ең бірінші қойылатын сұрақ, дені сау адамның қанының құрамы қандай болады? Негізі бұл қанның құрамына келетін болса, бұл қанның құрамы негізі 60% плазмадан тұрады, 40% қан элементтерінен тұрады, қан клеткаларынан. Ол плазма дегеніміз организмдегі сары ақ түсті сұйықтық, яғни оның 90% бізде судан тұрады.
ал қалған 8-10% бізде организмге қажетті заттардан тұрады, құрғақ заттардан. Оған яғни осы организмге қажеттіна углеводтар, белоктар және де осы элементтерін барлығы, организмге қажетті элементтерін барлығы болады. Ал қалған 40% жаңа қан клеткалары деп отырмыз, оның үш түрі бар. Ол эритроциттер, қанның қызыл клеткалары, және де қанның ақ клеткалары, лейкоциттер, және қан пластинкалары, тромбоциттер. Бұл осының ішінде 99%-ын эритроциттер құрайды бізде. Қалған 1%-ын тромбоциттер мен лейкоциттер құрайды. Және де олардың өзінің әрқайсына өзіне тән қызметтері бар. Егер оларды толығымен айтып өтетін болсақ, негізі уақыт оған шектеулі жетпейді. Лейкоциттердің өзі ішінде бөлініп кете береді. Гранулоциттер, агранулоциттер. Гранулоциттердің өзі үшке бөлінеді. Нейтрофильдер, эозинофильдер, базофильдер болып. Бұл негізінен осы дені сау адамның қалыпты қанның көру үшін біз жалпы қан анализін тапсырамыз. Ол жалпы қан анализінде біз осы клеткаларға мән береміз. Яғни гемоглобин ер адамдарда, ересек адамдарда, ер және әйел адамдарда қалыпты мөлшері бөлек болып келеді. Яғни ер адамдарда бізде 130 бен 160 грамм литрде болатын болса, әйел адамдарда 120 мен 140 арасы болып келеді. Ал эритроциттерге келетін болсақ, ер адамдарда ол 4-5 миллион 1 микролитрде, ал әйел адамдарда 3-9-4-7 миллион болып келеді. Ал лейкоциттерге келетін болсақ, ол жалпылама 4-9 мыңның арасы, тромбоциттер 180 мен 320 мыңның арасында болып келеді. Жақсы, жаңа қан тапсыру арқылы анықтаймыз дедіңіз ғой, иә, қандай да бір ауру, дерттің бар екенін білу үшін. Осы ретте қанды қаншалықты жиі тапсырып тұру керек? Қай уақытта адам дабыл қағып дәрігерге бару керек? Оның алғашқы белгілері қалай байқалады? Негізі мысалы қанның жаңағы қан айналымы дұрыс жүрмей жатыр, немесе қандағы клеткалар, жасушалар өздерінің қызметін дұрыс атқармай жатқанын қай уақытта қалай байқауға болады? Бас ауыра ма, әлде жаңағыдай тәбеті төмендей ме адамдардың? Иә, дұрыс айтасыз. Қалай білуге болады? Бұл жерде негізі көбінесе біздің адамдар негізі бірінші белгілері байқалғаннан кейін тексеріле бастайды. Негізі бірақ оның барлығын күтіп отырмай, адам міндетті түрде медициналық тексерістен өтіп, анализдерін кем дегенде жылына 1-2 рет тапсырып отыру керек, кем дегенде 1 рет. Яғни адамдарда басының айналуы, әлсіздік, солар байқалған кезде адамдар дәрігерге көрінеді. Сол кезде бірінші кезекте олардан қан анализін алады. Көбінесе оларда осы анемия деген аурулар байқалып жатады. Себебі олардың бастапқы белгілері және де біреулерде қан мұрнынан қан ағып жатса, немесе мынау қызыл иектерін қанауы болып жатса, денесіне бөртпелер шығып кетуі мүмкін, иә. Сол кезде оларда тромбоциттердің төмендеуі мүмкін. Бұл кейде ол кезде уже адамдар жіберіп ұзақ уақыт жүріп қалады. Дер кезінде байқау керек, иә? Дер кезінде. Жаңағыдай қанағанда қан 3-4 минутта тоқтамаса, немесе қызыл иек жиі қанайтын болса, міндетті түрде дәрігерге барып, өзімде байқалды, не істесем болады, жаңағы жағдайым дұрыс па деп дабыл қағу керек. Дабыл қағу керек, иә. Жақсы, Әлия ханым, бізге осы ретте хабарласқан көрерменіміз бар екен, сұрақ қойсам деп отыр. Қайырлы таң, сәлематсыз ба? Алло, сәлематсыздар ма? Сәлематсыз ба? Нұрсұлтан қаласынан хабарласып тұр едік. Жақсы. Сіздер жалпы сұйық қан туралы айтып жатсыздар ғой. А егер де қан қою болса не істеу керек? Мысалы өзімнің қаным қою екен де, оны қалай сұйылтуға болады? Жақсы, сұрағыңызға рахмет, түсіндік. Қанның сұйылу туралы айтып жатсыздар, қан қоюланғанда қайтпек керек деген сұрақ қойып жатыр. Бұл жерде де мен айтып кететінім, қан қойылды екен деп, әр адам өзіне дәрі тағайындауға болмайды. Ол міндетті түрде тексерістен өтуі керек, оның ішінде қайсы қан клеткалары жоғары, соның барлығын тексеру керек. Және де әр клетканың қайсысы жоғарласа, соған тән өзінің емі бар. Тағайындайды. Оны үйде қан сұйылтатын дәрілерді дәрігердің нұсқауынсыз ішуге болмайды. Себебі оның арты асқынуларға алып келуі мүмкін. Қан қоюланудың өзінің бірнеше түрі бар. Тромбтың әсерінен қоюлануы мүмкін, немесе эритроциттер жоғарылап, немесе тамырлардың
дұрыс жүрмеуіне байланысты, жүрек қан тамыр, сол сияқты көптеген себептері бар. Иә, кез келген ағза өзінің функциясын дұрыс атқармайтын болса, онда қан айналым жүйесі бұзылып, жаңағы қан не қоюланады, не сұйық болып кетуі мүмкін. Жалпы осы ретте жаңа сұрақ қойып жатыр ғой, қан қоюланған жағдайда не істесе болады деп, ақпарат оқып қалдым. Аспирин қанды сұйылтады деген бұл қаншалықты рас? Аспиринді негізі бізде қан айналымды жақсарту мақсатында қолданады. Ол аспириннің негізгі мақсаты тромбоциттердің агрегациясын болдырмау. Яғни агрегация дегеніміз, тромбоцит қан пластинкалары бір-бірімен жабысып, тамырдың ішінде тромбтың түзілмеу үшін оларға аспиринді қолданамыз. Егер оны дұрыс бақылауда ішетін болса, ол ондай асқынуларға алып келмейді. Ал егер де оны бақылаусыз, ұзақ уақыт, немесе дәрігердің тағайындауынсыз ішетін болса, әрине ол асқынуларға алып келеді, қан сұрауға дейін алып барады. Сондықтан құрметті көрермен, дәл қазір біз айтты екен деп, оны ішуге болмайды, міндетті түрде дәрігерге бару керек, ол кісі сіздің жағдайыңызды, жай күйіңізді біліп, қанның құрамын анықтап, қажет болған жағдайда өзі осы ем шараны тағайындайды. Одан кейін мені мазалайтын сұрақтардың бірі қазірде мына қоғамда, хиджама дейміз, жалпы адамдар ешқандай дәрігердің тағайындауынсыз өз-өздерін емдеп қан алдырып жатады. Бұл қаншалықты дұрыс? Ол ойнайтын зат емес қой, кез келген жерге баратын, иә? Медициналық талап, санитарлық талап деген бар. Одан кейін ол қанды оған алғызуға бола ма, болмай ма? Енді өз-өздерінің осылайша емдеп жүрген жайлары бар. Маман ретінде айтыңызшы, мынадай жағдайда болады, мынадай жағдайда болмайды, немесе оның жаңағы бір медициналық тәсілі бар шығар. Яғни, иә, осы көптеген адамдар өзі қан алдыруға барып жатады. Ол альтернативті медицина бізде, оны дәрігерге дейін осы әдісті жасап келеді. Негізі ол дұрыс емес. Себебі ол нақты санитарлық талапқа сай, ауруханада жатып, тексеріліп, оның анализдерін барлығын көріп, көрсеткіштерін бәрін бақылап қарау керек. Бізде енді нақты айтатын болсақ, гематология отделениесінде қан алудың тек эксфузия, қан тамырлар арқылы қанның белгілі бір мөлшерін алып тастау. Себебі ода эритроциттер жоғарылап, эритроциттердің жоғарылағаннан қанның қоюлануы, қанның тұтқырлығы жоғарылайды, сонымен ол қан айналым нашарлайды. Оны емдік мақсатта, яғни нақты көрсеткіштер бойынша ғана жасайды. Ал оған дейінгі хиджама, сүлікпен емдеу деген сияқты олар бет алды жасауға болмайды. Өз бетінше жасауға болмайды. Емдік шараларды жасамаған дұрыс десе. Себебі оның тексерусіз қолданатын болса, оның асқынулары болады, олар әсер бермейді жақсы. Осы ретте мынадай бір сұрақ туындайды, жалпы донор болу, иә? Жылына бір рет донор болып тұрған дұрыс деп жатады енді білгіштер. Маман ретінде өзіңізден тағы да сұрағымыз келеді. Жалпы осы қан алдырып, қанның жаңаруын болдырған дұрыс па? Ол донор болғанда да кез келген адам барып тапсыра алмайды. Оны дені сау адам тапсыру керек. Себебі ол адамнан алған қанды біз басқа адамға құюымыз керек. Оны міндетті түрде тексерілу керек. Егер донор болуға ешқандай қарсы көрсетілімдер болмаса, яғни инфекциялық аурулармен ауырмайтын болса, операция жасалмаған болса, трансплантация жасалмаған болса, және басқа аурулары болмаса, ол донор болу организмге зияны жоқ. Ол донор болғаннан кейін организм қан бергеннен кейін қан сүйек кемігінен жаңа қандардың шығып тұрады ол. Яғни жаңарады қанның құрамы. Осылайша оның ешқандай бір зияны жоқ. Зияны жоқ, қарсы көрсетілімдері жоқ. Егер денсаулығыңыз жақсы болса, иә? Денсаулығы жақсы. Жақсы, Әлия ханым, уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңізге мың да бір рахмет. Біздің көрермендеріміз қажетті ақпаратқа қанық болды деген үміттеміз. Сіздерге ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде дегіміз келеді. Тағы да бір айта кетейін, бүгін студияда бізде қонақта болған гематолог Әлия Болатбекқызы. Бізде дәл қазір жарнама, арнамыздан ауыспаңыздар.